президент қасым жомарт тоқаев нұр отан партиясының төрағасы болып сайланды онлайн форматта өткен саяси ұйымның жиырма бірінші съезінде оның кандидатурасы бір ауыздан қабылданды жиында сөз алған мемлекет басшысы қаңтар оқиғасынан сабақ алуымыз керегін айтты президент өз сөзінде бұдан былай мұндай қасіретке жол бермейміз халқымыз бірлігінің арқасында осы сын қатерге төтеп берді қазір алдымызда барлық саланы қайта жаңғырту міндеті тұр деді мемлекет басшысы таяу арада өзінің партиядан кетуі мүмкін екенін де айтып қалды ол өз сөзінде менің конституциялық міндетім биліктің барлық тармақтарының келісілген іс әрекетін және мемлекеттік органдардың халық алдындағы жауапкершілігін қамтамасыз ету әрине бұл жағдайда президенттің қандай да бір партиялар мен қозғалыстардың қызметінен алшақ болғаны жөн сондықтан біраз уақыттан кейін бәлкім биылғы жылдың соңына қарай менің нұр отан партиясына төрағалық ету мәселесін қайта қараймыз деді